Елімізді ауыл шаруашылығы саласына бөлінген көмек қоры аз емес. Агросаланы дамыту бағытында қолғалынған бағдарламалар да өз нәтижесін беріп келеді. Шаруаларда жанар жағармай мен, субсидия мен қамту үсінде де ілгерілеушілік бар. Осында мүмкіндікті мүлтші бөрмей шаруасын шалқайтқандардың бірі Бәйдібектік Ерсұлтан агро шаруа қожалығы. Диханның еңбегі тілші бейне материалында. Ерсултан агро шаруа қожалығы Ағыбет пен Алғабас ауылдық округтеріндегі жерлерді игеріп, арпа мақсары мен мал азығын дайындап, ел игілігі үшін еңбек етуде. Биыл егістікке 1,5 гектар жерді сайлап отыр. 25 жұмысшы 7 трактордың көмегімен дән себуге бек дайын. Биыл Бәйдібек ауданында дала жұмысы ертерек басталып жатыр. Мынау Құдай қаласа қазір ертерек техникаларымызды дайындап шығып, арпа себіп жатырық, арпа дәнін, бұдан кейін жоңышқан себеміз деп отырық. Алдағы мақсатымыз уақытты босқа жібермей, барлық дәнімізді уақытысында дер кезінде себіп алу болып тұр қазіргі таңдағы мақсатымыз. Ең алғашқы мақсатымыз сол, техникаларымыздың бәрін инженерлеріміз уақытысында жөндеп, сақадай сағып дайындап отыр. Шаруалар 500 гектарға жоңышқа, 1000 гектар жерге арпа, тағы 600 гектарға мақсар екпекші. Дайын өнімді жинап сақтайтын 3000 тонналық қоймаларда қарастырылған. Осы жерде тұқым дәрілеуменен әрі жаңғы бар техникаға қараймын. Оның үстіне электр жабдығында қамтамасыз етіп, осы жерде шаруашылық қызметті атқарып жатқан жайым бар. Шаруашылық техникаларының дені сандық жүйеге көшкен, соның көмегімен қазір жұмысшы топтың құрамы да азайған. Ауыл шаруашылығы саласына тың серпін беру арқылы мол өнім алған шаруалар биылғы егістіктен де үлкен үміт күтіп отыр. Бәйдібек ауданынан Гүлсанат Қалмырзағызы, Ерлан Абзалұлы, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.